Жастармен бітіруші түлектерді жұмыспен қамту мақсатында Алматыда еңбек жәрмеңкесі өтті. Іс-шараға 50-ден астам компания, 18 орта оқу және 4 жоғары оқу орнының өкілдері қатысты. Жұмыс ұсынушылардың қатарында құрылыс, ресторандық бизнес және қызмет көрсету саласының мекемелері болды. Жыл сайын өткізілетін фестиваль биыл Наурызбай ауданында ұйымдастырылды. Білімді ұлт сапалы білім ұлттық жобасын жүзеге асыру мақсатында жылда еңбек жәрмеңкесі ұйымдастырылады. Мұндай іс-шаралар ниет санатындағы жұмыссыз жастардың азаюына себепші. Сондай-ақ жұмысқа орналастырушы мүдделі құрылымдардың біліктілігін де арттырады. Биылғы жәрмеңкеге 5000-ға жуық студент пен ерікті қатысты. Шақырған 65 мекеме де бар Алматы қаласы бойынша. Басты мақсат енді мына бүгінгі экономикамыз дамыту деген сияқты, мына қала бойынша жұмыс орындарды дефицит Алматы қаласы еңбек нарығында қандай сұраныс бар екен, соны сол сұраққа жауап беру басты мақсат. Елімізде техникалық бағытта жұмыс істейтін маман тапшы. Әсіресе автоматтандыру саласына, өндіріс зауыттарына техникалық кадрлар қажет. Наурызбай ауданында оқып жатқан 40000 студенттің осы қатарды толықтыратынына сенеміз, деді аудан әкімінің қызметкері. Құрылыс саласында көп сала, мысалы көп біздің ауданымызда көп салалы колледж бар, экономикалық колледж бар, құрылыс колледжі бар. Бұлардың барлығы қазіргі таңда нарықта қажетті мамандықтарды оқытуда. Түлектеріміз диплом алады жаз уақытында. Сол дипломдарын алып, өздерінің ары қарай еңбек жолын бастап, сәтті бастап кетеді деген сендеміз. Сегодняшняя ярмарка показывает. Жәрмеңкеде мамандығымыз бойынша жұмыс қарай алатынымызға қуаныштымыз. Келешекте теориялық және практикалық тәжірибемізді жақсы деңгейде көрсете аламыз деп ойлаймын. Айта кетсек, бұл бағытта былтыр білім басқармасының бастамасымен джоб фер қосымшасы әзірленген еді. Сондай-ақ қалада мансап орталықтары да іске қосылған. Айған Махумбай, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.